Қайырлы күн оқушылар, бүгін біз сіздермен 6-шы сыныптың 7-ші, 8-ші сабағымен жалғастырамыз. Бірінші, екінші тапсырмаларды орындаған жоқпын, өйткені сыныпта орындасаңыздар керек. Үшінші тапсырмамен жалғастырсақ, мәтінді мұқият оқып, берілген сұрақтарға жауап бер, әрбір сөзі бөлек жазылатын күрделі атауларды тап дейді. Яғни мәтіндегі кейбір сөздер екі сөздің, үш сөздің тіркесуі арқылы жасалған, соларды табу керек. Мінекей үшінші тапсырманың орындалуы осылай. Содан кейін соңында екі сұраққа қысқаша жауап берілді. Бұны да мұқият оқып шықсаңыздар, өз ақпараттарыңыз болса, қосымша әрине қосуларыңызға болады. Келесі төртінші тапсырма, бір-біріңмен ой бөлісіп, мақалдарды жалғастырыңыздар дейді. Оларды түсіндіріп айтыңдар. Отансыз адам, ормансыз бұлбұл. Яғни осылай жалғастырдым мен сіздерге. 1, 2, 3, 4, 5 мақал бар екен. Жалғастырып тауып жаздым. Түсіндіргенде барлығы адам баласына, оның әрекетіне қатысты айтылған мақалдар. Егер түсінбесеңіздер, комментарий қалдырып, менің түсіндіруімді сұрасаңыздар болады. Көмектесем. 5-ші тапсырма, мәтінді оқып, қоқиғаз туралы өзің білетін мәліметтермен бөліс және бөлек жазылатын күрделі атауларды тап дейді. Негізі қоқиғаз туралы мәлімет енді ол қорғалжын қорығында, қоқиғаздар көп бар Астана маңында, ол қорық орналасқан. Мынау күрделі сөздер мәтінде кездесетін. Қоқиғаз туралы мәліметті жаңағы мәтіннің өзінен де таба аласыздар, немесе интернеттен іздеп көрсеңіздер болады, немесе комментарий арқылы менен көмек сұрасаңыздар да болады. 6-шы тапсырма, тыңдалым және оқылым мәтіндеріндегі ортақ мәселені өз сөзіңмен толықтырып, графиктік мәтін құрап жаз дейді. 6-шы тапсырма бойынша мен сіздерге қарапайым мәтін құрап жаздым. Бұл жерде енді тыңдалымда да, оқылымда да әңгіме қорықтар жөнінде, табиғатты қорғау бағыты жөнінде айтылған. Сондықтан осындай кішкене мәтін құрадым. Қазақстанның қорықтары жөнінде, жалпы табиғатқа біз қалай қарауымыз керек, қалай аялауымыз керек деген сынды. Осы ақпаратты қолдана отырып, осының негізінде өздеріңіз мәтін жазсаңыздар болады. 7-ші тапсырма, төменде көрсетілген қорықтар туралы энциклопедиядан, ақпарат құралдарынан материал тауып, оларды кестеге, картаға түсіріп жаз дейді. Бірге, бөлек және дефис арқылы жазылатын сөздердің астынсыз. Бұл жерде картаға түсірген жоқпын, тек кестеге түсірдім. Балалар, картаға түсірем десеңіздер, әрбір қорық қай өңірде орналасқаны мінекей ақпаратта бар. Соған байланысты Қазақстанның картасына өздеріңіз орналастырасыздар. Мысалы, Ақсу-Жабағылы қорығы, Іле Алатауының Алматы мемлекеттік табиғи қорығы қай жерде орналасқан? Бұл жерде мінекей ақпарат жазылған. Көкпен белгіленгендер бұл дефис сөздер немесе күрделі сөздер, бөлек жазылатын күрделі сөздер деп көрсетеді сіздердің оқулықтарыңызда. Негізі ол тіркескен сөздер. Және біріккен сөздерде осы көкпен жазылған. Яғни мұқият қараңыздар, түсінбеген тұстарыңыз болса, комментарий қалдырып, маған сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Бірақ барлық ақпарат осы жерде түсінікті жазылған деп ойлаймын. Көп ақпарат Википедиядан алынған, немесе кейбіреуі арнайы ресми сайттардан да, осы қорықтардың ресми сайттарынан да алынған. Жалғастырамыз. 8-ші тапсырма, тест сұрақтарына жауап бер дейді. Бірге жазылатын сөзді көрсет. Енді бұл жерде бірге жазылатын сөз өзі бірге жазылып тұр. Марқакөл жауабы, сондықтан ешқандай қиын емес. Өзі бар жоғы 4 сұрақ екен. Мінекей көкпен белгіленгендер дұрыс жауаптар. Бірақ менің белгілеген жауаптарыма сеніп соны қоя салмай, өздеріңіз неге бұл сұрақ осындай, сұрақтың жауабы осындай екен деп ойланыңыздар. Немесе келіспеген жерлеріңіз болса, міндетті түрде комментарийді сұраңыздар. Түсінбеген жерлеріңіз болса, оны да сұрауға болады. Дефис арқылы жазылған сөздер мен сызықша арқылы жазылған сөздердің айырмашылығын білесіздер деген ойдамын, достар. Ендеше аман есен болыңыздар.